Ассалаумағалейкум достар, барлықтарыңызға. Біз әлем чемпионатына болжамдарымызды беруді жалғастырамыз. Бізде келесі матчтар Катар және Швейцария арасындағы матч. Өткен күнгі берген болжамдарымыздың бәрі шықты. Мексика жеңіске жетеді дедік. Мексика сенімді түрде жеңіске жетті. Сосын Корея және Чехия арасындағы матчқа жалпы голдар саны 2-ден көп болады дедік. Ол да сенімді түрде шықты. Сосын Канаданың жеке тотылы бір больше дедік, ол возврат болды жігіттер. Бізде келесі матчтар Катар және Швейцария арасындағы сондай бір қызықты матч десек те болады. Бұл матчқа менің өз болжамым жалпы голдар саны 2,5-нан көп болады деген болжамды алып отырмын. Өте жақсы коэффициент беріп тұр екен, 1,70 деген алсаңыздар болады. Бұл жерде Швейцарияның өзі де бір 3 гол соғуы әбден мүмкін. Сондықтан жалпы голдар саны 2,5 больше деп алып отырмын жігіттер. Біз келесі матчтарға болжамымызды айтамыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Сонымен жігіттер, бізде келесі матч Бразилия және Марокко арасындағы өте бір сондай қызықты тартысқа толы кездесу десек те болады. Бұл жерде Бразилия оңай жеңіске жетеді дегенге өз басым сенбей отырмын, өйткені Марокконы білеміз. 2022 жылғы әлем чемпионатында өте бір мықты ойындар көрсеткен болатын. Португалия, Испания сынды мықты құрамаларды жарыстан шығарған болатын. Бұл матчта Бразилияға оңай соқпайды. Бұл матчқа менің өз болжамым Марокко гол соғады. Яғни Марокконың голы 1,65 деген жақсы коэффициент беріп тұр екен. Біз соңғы үшінші ойынға өз болжамымызды айтамыз. Бізде соңғы үшінші ойын жігіттер Германия және Кюрасао арасындағы матч. Енді матч деп айтуға келе ма келмей ма өздеріңіз көріп жатарсыздар. Өйткені Германия Кюрасаодан бір 10 бас жоғары деп ойлаймын. Сондықтан бұл матчқа менің өз болжамым Германия бірінші таймда Кюрасаоды 2 гол айырмашылығымен жеңеді. Яғни Германияның -1 форасы бірінші таймға алсаңыздар болады. Жақсы коэффициент беріп тұр екен, 1,5 коэффициент. Жалпы бүгінгі матчтарға өз болжамым осылай жігіттер. Өздеріңіздің болжамдарыңыз болса комментарияға жазып кетіңіздер. Каналға тіркеліп лайктарыңызды басып қойыңыздар. Күнделікті әлем чемпионатының ойындарына өз болжамдарымды YouTube арнама салып отыратын боламын. Барлықтарыңызға сәттілік жігіттер.